Астана. Кез келген мемлекеттің ең басты саяси, әкімшілік, экономикалық, мәдени, рухани ордасы. Қатпар-қатпар тарихтың тереңіне үңілсек, Қазақ астаналарының тізімі сақ ұғындардың орталығы болған Суяб, Қарахан мемлекетінің астанасы Баласағұн, Тараз, Алтын Орда дәуіріндегі Сарай Бату, Сарай Берке, Сарайшық, Ақ Орданың ордасы Сауран, Қазақ хандығы тұсындағы Шар, Сығанақ, Ташкент, Сарайшық, Түркістан шаһарларымен жалғасады. Тізім 20-шы ғасырдағы бас қалалар Орынбор, Ақмешіт, Алматы, Ақмоламен түйінделеді. Бүгінгі бағдарлама 20-шы ғасырдағы Қазақстан астаналары туралы архив материалдардың негізінде түсірілді. Құжаттар Орал, Қызылорда, Алматы, Нұр-Сұлтан қалаларындағы архивтерде сақталған. Бір 1920 жылғы 26 тамызда Ленин мен Калинин, бүкіл ресейлік атқару комитеті және Советтік Социалистік Республикалар Одағы Халық комиссарлары кеңесінің Қырғыз автономиялық Советтік Социалистік Республикасының құру туралы тарихи декретіне қол қойды. Автономия құрамына Семей, Ақмола, Торғай, Орал губерниялары, Маңғыстау уезі, Каспий маңы облысы, Красноводск уезіне қарасты болса, Астрахань губерниясы, Бөкей ордасы кірді. 1920 жылы 22 қыркүйектегі жаңа декретпен Қырғыз АССР құрамына Орынбор губерниясын қосты. Ал Орынбор қаласы автономиялық республиканың астанасы болып бекітілді. Қазақ автономды кеңесілер республикасы құрылғаннан кейін алғашқы ретте Қазақтың астанасы болып Орынбор қаласы барлық жағдайларға және талаптарға сәйкес келген болатын. Орынборды астана ретінде таңдаудағы басты мақсат қалада шоғырланған жұмысшы тап күштермен большевиктер билігін орнату еді. Өйткені Ресей империясының ең ірі шаһарының бірі саналған Орынбордағы халық саны ол уақытта 100 мыңнан асатын. Бірақ бұл қала 5-6 жыл астана болды. Территорияның ұлғаюы және шығыс оңтүстік облыстардың қашықтығы республикалық және орталық мемлекеттік мекемелердің және ондағы жергілікті халықтардың шаруашылық және мәдени өміріне ол басшылық жасауды қамтамасыз ете алмады. Осыған орай астананы ауыстыру мәселесі көтерілді. Осы қажеттіліктердің бәрі ескеріле отырып, жаңа астананы көшіру барысында қалалар қарастырыла бастады. Қырғыз облыстық комитетінің комиссиясы орталық комитетке әкімшілік, саяси орталық ретінде Ақмола, Ақтөбе, Шымкент, Әулиеата, Ақмешіт қалаларын ұсынады. Орталық комитет комиссияның ұсынысын жан-жақты зерттеп-зерделеп, Қырғыз автономиялық республикасының астанасын Ақмешітке көшіру туралы шешім қабылдайды. Құжат атауы Қырғыз АССР орталығын Ақмешітке көшіру туралы үкіметтік хабарлама. Құжаттың сақталған жері Батыс Қазақстан облыстық мемлекеттік архиві. Құжат тілі орыс тілі. Жарияланған жері Красный Урал газетінің 1925 жылғы 19 ақпандағы 41 саны. Қырғыз СССР орталығы туралы мәселе республиканың құрылған күнінен бастап өзекті болып келеді. Орталық ретінде таңдалып алынған Орынбор қаласы талапқа сай келмеді. Қырғыздар мекендейтін аудандардан Орынбор алыс орналасқан. Екі ортаның жолсыз әрі қашық болуы орталық пен ауданды бір-бірінен бөліп тұрды. Үкіметке қырғыз халқы еңбекшілерін, аудандардың шаруашылығын, мәдени өмірін басқару қиынға түсті. Қырғыз орталық атқару комитетінің кеңесі 9 ақпанда Қырғыз СССР орталығын Орынбордан Ақмешітке көшіру туралы қаулы шығарды.
1925 жылы 17 сәуірде Орынбор қаласынан Ақмешітке мемлекет басшылары және делегат мүшелері мінген пойыз жөнелтілді. Ал 15 сәуірде Ақмешіт қаласына келіп пойыз тоқтады. 1925 жылғы 15 және 19 сәуірде республиканың жаңа астанасында 5 съез өтті. Съезде халықтың қазақ деген тарихи атауы қайтарылды. Ал Қырғыз АССР Қазақ автономиялық Советтік Социалистік Республикасы деп өзгертілді. Сол күні бүкіл қырғыздар съезінің 5-ші съезі болып, осы съезде екі мәселе қаралды. Бірінші мәселе бұл қазақтың тарихи атауын қалпына келтіру және Ақмешіт қаласын Қызылорда деп атау туралы. Ақмешіт республиканың астанасы болып бекітілерде, қаланың Орынбор-Ташкент темір жолының бойында орналасқаны, сондай-ақ онда Орынборға қарағанда қазақтардың көп қоныстанғаны ескерілді. Сол кездің өзінде Қызылорда жұртының 90% қазақтар болған. Бұл статистиканы архивтегі сарғайған құжаттар дәлелдейді. Құжат атауы Қызылорда округі. Қор нөмірі 30. Тізімдеме нөмірі 1. Құжаттың сақталған жері Қазақстан Республикасы мемлекеттік орталық архиві. Округтің жалпы ауданы 296824 шаршы шақырым. Мұнда 12 болыс, 378 елді мекен бар. Қызылорда қаласында 21 мың тұрғын бары расталды. Ал Қазалы шаһарында 10111 адам тұрады. Округте жалпы адам саны 251830. Ұлттық құрамы бойынша округте негізінен қазақтар басым. Қазақтардың үлесі 90%, орыстар 6,19%, өзбектер 1,12%, татарлар 0,18%, басқалары 1,11%. 1924 жылғы 16 қарашада Астананы Орынбордан Ақмешітке көшіру іс-шарасына қатысты Қырғыз облыстық комитеті комиссиясының отырысы өтеді. Бұл мәжілістің төрағасы Сұлтанбек Қожанов болады. Осы жиында Ақмешіт қаласын зерттеуге арналған комиссия құрылады. Оның құрамында НКВД-ның өкілі құрылысшы инженер Аспандияр Кенжин, инженер Мұхамеджан Тынышбаев бар. Ақмешіт қаласының зерттеу барысында Тынышбаев пен Досовты 4 күнге сапарға жіберді. Жіберу себебі осы Ақмешіт қаласының зерттеу тексеру жұмыстарын жүргізіп, сол туралы нәтижелерді баяндау керек болды. Олар 83 үкіметтік мекемені, шаруашылық органдарды орналастыратын ғимарат, 1081 қызметкер тұратын пәтер, қойма, клуб, монша жайын реттеп, қаланың санитарлық ахуалын, жылумен, сумен қамтамасыз етілуін қадағалауы тиіс еді. Бұл мақсатқа 200 мың рубль бөлінді. Құжат атауы. Ресей коммунистік партиясы Қырғыз өлкелік комитетінің Қырғыз СССР орталығын Ақмешітке көшіру жұмыстары. Қор нөмірі 30. Тізімдеме нөмірі 1. Іс нөмірі 760. Құжаттың сақталған жері Қазақстан Республикасы мемлекеттік орталық архиві. Осы жылдың 25 наурызына дейін Ақмешіт қаласының құрылысына кем дегенде 110 мың рубль жұмсалатыны жайлы хабарлама назарға алынсын. Ақмешіт қаласын көркейтуге және Қырғыз СССР орталығы сонда көшуі үшін халық комиссарлары кеңесіне өлкелік қордан беріліп жатқан қаражатты тоқтатпау туралы ұсыныс жасалуы қажет. Төраға Қожанов, хатшы Миреев. 1925 жыл, 23 наурыз. Сәулетші, суретші, архитектор Рәңгенге осы Қызылорда қаласының жобасын жасау міндеттелді.
Осы жобада көптеген жұмыстардың түрі көрсетілген, яғни Қызылорда қаласына жарықтарды енгізу, суды енгізу, аяқ суды жүргізу, және ал болашақта көшіп келетін мекемелерге ғимараттар салу, және қызметкерлерге тұрғын үйді қамтамасыз ету мәселелері бәрі осы жоспарда қамтылды. Құжат атауы архитектор суретші Рянгиннің Ақмешіт қаласын жоспарлауы туралы. Қор нөмірі 30, тізімдеме нөмірі 1, іс нөмірі 551. Құжаттың сақталған жері Қазақстан Республикасының орталық мемлекеттік архиві. Қаланың жалпы территориясын анықтау үшін алдымен қаланы реттеу жоспары неше жылға құрылатынын бекіту керек. Мен алдағы 40 жылға жоспар құруды ұсынамын. Қазіргі уақытта Ақмешіт қаласындағы халық санын 10 мың тұрғынға теңдеп есептесек, таяуда 40 жылда халық санының өсу динамикасы мынадай болмақ. 1925 жыл 10 мың тұрғын, 1935 жыл 25600 тұрғын, 1945 жыл 37600 тұрғын, 1955 жыл 55200 тұрғын, 1965 жыл 81100 тұрғын. Өйткені Ақмешіт ірі республиканың астанасы, әкімшілік, мәдени және сауда орталығы болғандықтан халықтың мұнда ағылатыны сөзсіз. Архитектор Рянгин. Қысқа мерзімнің ішінде жаңа қалада саяси мәдени орта қалыптасып үлгерді. 1925-1926 жылдары білім беру институты, партия мектебі, медицина, қаржы, көлік механикалық, геоботаникалық сала мамандарын дайындайтын техникумдар ашылды. Шаһарда Советская степь, Түркістан кедейлері, ауыл тілі, Ақжол республикалық басылымдары шыға бастады. Сауда-саттық айналымы 9 есеге өсті. 1925 жылы сонымен қатар осы Қызылорда қаласында еңбекші қазақ газеті редакциясы жұмыс істеді. Қала тұрғындары осы газеттің санын алып, осы болып жатқан жаңалықтармен сусындап отырды. Сонымен қатар Қызылорда қаласында алғашқы рет қазақ театры, драм театры жұмыс жасады. Бұл театрда өзінің алғашқы рет Еңлік Кебек пьесасымен сахнасын ашты. Бұл уақытта саясат сахнасында да өзгерістер болып жатты. Мәскеудің жарлығымен қазақ жеріне басшы болып Филипп Исаевич Голощёкин келді. Көп ұзамай елде саяси өзгерістер басталды. 1927 жылдың наурызында Қазақстан орталық атқару комитеті мен Халық комиссарлар советі Қазақстан астанасын Алматы қаласына көшіру туралы қаулы қабылдады. Құжат атауы 6-шы бүкіл қазақ съезі кеңесінің Қазақстан астанасын ауыстыру туралы резолюциясы. Қор нөмірі 141, тізімдеме 1, іс нөмірі 1040. Құжаттың сақталған жері Қазақстан Республикасы президентінің архиві. Жолдас Нұрмақовтың баяндамасын тыңдай отырып, 6-шы бүкіл қазақ съезінің кеңесі қаулы етеді. Қазақстан орталығын Алматы қаласына ауыстыру туралы Қазақстан орталық комитеті мен Қазақстан халық комиссарлары советінің 1927 жылға 3-ші наурыздағы қаулысы бекітілсін. 1927 жыл сәуір. 1927 жылы 29 сәуірде Астананы Алматы қаласына көшіру туралы қаулы қабылданды. Сонымен қатар осы Қызылорда орталығына орналасқан көптеген мекемелер Алматы қаласына көшірілді. Алматы қаласы Астана болып бекітілгеннен кейін бір жылдан соң, яғни 1928 жылдың жазында елде жаңа әкімшілік аумақтық аудандастыру басталды. Республикадағы 6 губерния, 2 округ, 32 уезд және 400 болыс, 13 округ пен 193 ауданға біріктірілді. Түрксіб темір жолы құрылысының аяқталуы да Қазақ АССР-ның астанасын Қызылордадан Алматыға ауыстыру жұмыстарын жеңілдетті.
Құжат атауы. Алматы станциясының алғашқы поезды қабылдау мәселесіне қатысты. Бүкіл ресейлік коммунистік партия аймақтық комитетінің агитпроб жанындағы жиналыс протоколы. Қор нөмірі 174, тізімдеме 8. Құжаттың сақталған жері Алматы қаласының мемлекеттік архиві. Қаулы етеді. 19-шы шілдедегі шараны өткізуге арнайы комиссия құрудың қажеті жоқ. Ашылу салтанатына қаладағы шұға фабрикасының, басқа да кәсіпорындардың жұмысшыларын шақыру, желілік бөлімге жүктеледі. Вокзал маңындағы тұрғындарға алғашқы поездың келетіні туралы ақпарат тарату, аймақтық атқару комитетіне тапсырылады. Бұл хабарды қала тұрғындарына, қалалық совет жеткізсін. Желілік бөлім 19-шы шілдеде Түрксіб фильмінің станцияда көрсетілуін қамтамасыз етсін. Пионерлерді әкелуге 2-3 көлік бөлінсін. Жиналыс төрағасы Берёза. 1927 жылы шығарылған шешім бойынша 1929 жылдан бастап Қазақстан Республикасының астанасы Алматы қаласы болып бекітілді. Болды. Ал сол егерде біз шешім шығарылған күннен бастап қарайтын болсақ, 1997 жылға шейін Алматы қаласы Қазақстан Республикасының астанасы болып 70 жыл тұрды. Осы 70 жыл аралығында Алматы қаласында өте үлкен өндірістер пайда болды. Мекемелер, ғимараттар, жоғарғы оқу орындары, мектептер, балабақшалар ашылды. Құжат атауы. Қаз АССР үкіметі ғимаратының негізін қалау туралы акт. Қор нөмірі 267. Тізімдеме нөмірі 1. Іс нөмірі 19. Құжаттың сақталған жері Қазақстан Республикасының мемлекеттік орталық архиві. 1927 жылғы 7 қарашада Қазан төңкерісінің 10 жылдығы күні Алматы қаласының еңбеккерлері, губерния атқару комитетінің президиумы, Алматы қалалық советінің пленумы, мемлекеттік, партиялық, кәсіби және әскери ұйымдардың өкілдері Қазақ автономиялық социалистік советтік республикасы үкіметі ғимаратының іргесін қалады. Мақтамата комбинаты болды Алматы қаласында орналасқан. Сонымен қатар Алматы кілем, қыз жібек тігін фабрикасы, нан заводтары, осындай көптеген мекемелердің құжаттары да бізде сақталып отыр. 1932 жылы Голощекин 1,5 миллион рубль бөлінген Қазақ ұлттық театрының құрылысына тыйым салады. Билік Дінмұхамед Қонаевтың қолына өткенде қала өркендей түседі. Бұл уақытта ірі ғимараттар Мәскеудің рұқсатымен ғана бой көтерді. Дінмұхамед Ахметұлының іскерлігінің нәтижесінде Алматыдағы ең атақты, ең көрікті нысандар, Республика сарайы, Медеу спорт кешені, Балуан Шолақ атындағы спорт сарайы, цирк, әуежай, Қазақстан қонақ үйі, ұлттық кітапхана, ұлттық театр салынды. Жамбыл Жабаевта Алматы киностудиясында бірінші рез құжатты дыбысты Жамбыл ата фильмі де осы Алматы қаласында дүниеге келген екен. Алматы тәуелсіздіктің алтын бесігі, мемлекетіміздің алтын діңгегі. Сондықтан да барлық қазақстандықтардың, барлық қазақ халқының көкейінде, ойында ол алтын бесік болып қала береді. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Бұл тұңғыш президенттің Қазақ астанасын Ақмолаға көшіріп жатқанда айтқан тарихи сөзі. 1994 жылы астананы ауыстыру туралы мәселе күн тәртібіне қойылды. Құжат атауы Қазақстан Республикасы Жоғарғы Советінің 1994 жылғы 6-шы шілдесіндегі нөмірі 106-12 қаулысы. Қор нөмірі 2, тізімдеме нөмірі 1, іс нөмірі 390, құжаттың сақталған жері Қазақстан Республикасының ұлттық архиві. Қазақстан Республикасының Жоғарғы Советі қаулы етеді. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың мемлекет астанасын Ақмола қаласына көшіру туралы ұсынысы мақұлдансын. Министрлер кабинеті үстіміздегі жылдың аяғына дейін
Астананы көшірудің техникалық-экономикалық негіздеуін және мерзімін әзірлесін. Министрлер кабинеті, Жоғарғы советтің мемлекеттік құрылыс және аймақтық саясат жөніндегі комитеті Алматы қаласының әкімшілігімен бірлесе отырып, үстіміздегі жылдың аяғына дейін Алматы қаласының айрықша мәртебесі туралы заң жобасын әзірлеп, енгізетін болсын. Қазақстан Республикасы Жоғарғы советінің төрағасы Әбіш Кекілбаев. Алматы, парламент үйі, 1994 жыл, 6 шілде. Осылайша Жоғарғы кеңестің қаулысымен Қазақстан Республикасы президентінің ел астанасын Ақмола қаласына ауыстыру туралы ұсынысы мақұлданды. Ал 1997 жылға 20 қазандағы Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен Ақмола қаласы Қазақстанның астанасы болды. Ал осы жылдың 10 желтоқсанында Ақмола қаласы Қазақстан Республикасының астанасы деп жарияланды. 1998 жылға 10 маусымда ресми түрде Ақмола қаласы елорда ретінде арнайы таныстырылып, бекітілді. Астананы құру ұлттық тарихтың жаңа мәтінін жазу. Мұндай мәртебе әр ұрпақтың маңдайына бұйыра бермеген. 2000 жылдықтың тоғысында біз шешім қабылдап, Еуразия жүрегінде 300-де жаңа Астана құрдық. Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Бүгінгі таңда Нұрсұлтан қаласы арқа төсіндегі ғажап заманауи мегаполис. Дипломатиялық келіссөздер жүргізілетін бейбітшілік алаңы. Бұл қала елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың ұлы даланың қақ төсіндегі сарыарқа сауырындағы мәңгілік қолтаңбасы.